Сәлеметсіздер ма? 199-ші топ студенттері. Экономика негіздері пәні бойынша сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы экономикалық өсу және оның түрлері. Сабақтың мақсаты экономикалық өсудің мән мағынасын, негізгі факторлары мен модельдері туралы айту арқылы экономиканың ұзақ мерзімдік дамуының негізгі мәселелері туралы түсіндіру. Күтілетін нәтиже. Экономикалық теорияда маңызды сұрақтардың бірі экономикалық өсудің мән мағынасын біледі. Экономикалық өсудің түрлерін, типтерін түсінеді. Экономикалық өсудің сан және сапа жағынан өсуін меңгереді. Мына критерийлер бойынша сабағымызды бағалаймыз. Экономикалық теорияда маңызды сұрақтардың бірі ол экономикалық өсу. Экономикалық өсу дегеніміз ұлттық өнімнің сан жағынан өсуімен қатар сапа жағынан жетілдірілуі. Экономикалық өсудің маңызы жаңа қажеттіліктерді қанағаттандыру мен ел ішіндегі сондай халықаралық деңгейдегі әлеуметтік-экономикалық проблемаларды шешуге мүмкіндік береді. Шектелген ресурстар мәселелерін жеңілдетеді. Экономикалық өсудің негізгі мақсаттары халықтың әл-ауқатын көтеру және ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Экономикалық өсудің факторлары табиғи ресурстардың мөлшері мен сапасының өсуі, еңбек ресурстарының мөлшері мен сапасының өсуі, негізгі капиталдың көлемінің өсуі, технологияларды жетілдіру, кәсіпкерлердің іскерлігі. Фактордың өзі өсудің әр жағдайына, яғни саны мен сапасына байланысты экономикалық өсу интенсивті және экстенсивті факторлар болып бөлінеді. Интенсивті типі техника мен технологияның жетілдіру арқылы ұлттық өнімнің өсуі. Тиімді экономика экономикалық өсудің интенсивті типін қолдануға тырысады. Экономикалық өсудің интенсивті факторлары. Қолданылатын ресурстар сапасының өсуі, яғни жұмыс күшінің сапасын өсіру және заттық капиталдың сапасын жақсарту. Ресурстарды пайдалану әдістерін жақсарту, яғни технологияны жетілдіру, өндірісті және өткізуді ұйымдастыру мен басқаруды жетілдіру. Экстенсивті типі қосымша өндіріс факторларын тарту арқылы ұлттық өнімнің өсуі. Экономикалық өсудің экстенсивті факторлары. Жұмыс күшінің санының өсуі, капитал көлемінің өсуі. Сабағымызды қорытындылай келе. Қазақстан үшін экономикалық өсудің тиімділігі мен сапасы маңызды мәселе. Ұзақ мерзім бойы еліміздің экономикалық дамуының нәтижесі жалпы қоғамдық өнімнің сан жағынан өсу қарқындылығы арқылы бағаланып отыр. Экономиканы шикізаттың бағдарынан өңдеушілік бағдарға қарай диверсификациялау жолдарын айқындап қарастырылуда. Қазақстанның кен байлығы минералдық шикізаттың қайтып қалпына келмейтіні белгілі. Сонымен қатар кен орындары уақыт өте келе сарқылатыны белгілі. Мұның өзі болашақта әуелі экономикалық, содан кейін саяси тәуелсіздігімізге әсер етуі мүмкін. Енді тапсырмаларды орындайық. Нөмір бірінші тапсырма төмендегі сұрақтарға жауап береміз. Экономикалық өсуге анықтама беріңіз. Экономикалық өсудің қандай типтері бар? Экономикалық өсудің артықшылығы мен кемшіліктерін атаңыз.
экономикалық өсуге әсер ететін факторларды атаңыз. Нөмір екінші тапсырма. Интенсивті өсу дегеніміз не? Төмендегі нұсқалардың дұрысын белгілейміз. А нұсқасы – техника және технологияны толық жетілдіру арқылы ұлттық өнімнің көбеюі. Б нұсқасы – өндіріс қуатының өсу нәтижесінде өндіріс факторларының пайдалану санының өсуі және техника және технологияның жетілуі. С нұсқасы – қосымша өндіріс факторларын тарту арқылы ұлттық өнімнің көбеюі. Д нұсқасы – өндірістің қайта құрылуы. Е нұсқасы – ақша қаражатын фирмаға салу. Нөмір үшінші тапсырма. Экстенсивті өсу дегеніміз не? Төмендегі нұсқалардың дұрысын белгілейміз. А нұсқасы – қосымша өндіріс факторларын тарту арқылы ұлттық өнімнің көбеюі. Б нұсқасы – техника және технологияны толық жетілдіру арқылы ұлттық өнімнің көбеюі. С нұсқасы – өндіріс қуатының өсуі нәтижесінде өндіріс факторларының пайдалану санының өсуі және техника және технологияның жетілуі. Ақша қаражатын фирмаға салу. Е нұсқасы – өндірістің қайта құрылуы. Назар аударғандарыңызға рахмет.